Ауырсақ иілеміз, бүгілеміз. Шыдаймыз, бір өліп тірілеміз. Тәуір болған уақытта бәрі отырып Құдайыңды ұмытып керілеміз. Қанша көп жасырсаң да сонша білмей, жеңіп жүрміз деп жүріп жеңілеміз. Өзіңнен бір екі сөз көптеп қалды, ақылlı деп бетіне күлеміз. Ата-ананы тірісінде қадірлемей, өлген соң елге тамағы жегіземіз. Ұссыз ол жақтағы тамағы деп бәрін жинап тие берсін дегіземіз. Қымбатырақ бір жалық соймадым деп өзімізше өмірден өкінеміз. Әулиеге кірген кезде молла болып, шыққан соң өлгенше сөгінеміз. Алдында не боларын ешкім білмес. Дүккеннен кейін барып шегінеміз. Тірінде жау болғанның бәрін ұтып, түбінде бұл дүниядан жеңілеміз. Бендешілік арманымыз ат басындай, себебі сен өмірге бір келесің. Өз балаң өзің ақыл үйретеді, жақсы бол, жаман жолдан жүрме десең. Қайдама өзіңізге қырсығады, ол жағына қарасаң сөзге шешен. Ақыры тыңламаса деп айтасаң, өз күніне сау жүрсін, аман есен. Дегенмен сәл басқаша болады екен, өзің еккен бидайдың нанын жесең. Ағайынды қалай шақырасаң, ырыс қояды, осынса кесең. Сол үшін тірісінде сыйлап қалың, мәңгіге тұрмайды ғой әке шешең. 6 сотық жер үшін көп таласып, 2 метр жер алып өлгересің. Ал ағайын, қалесең шаңырағың шат болған, қалесең мінгеніңіз ат болғанын, әр атқан қадеміңді аңлап басқан қалесең жамалдықтың жат болған, аз сөйлеп көбірек тыңлай бергіл, қалесең дұшпаныңның мат болған, білмейді қаларсаң аяқтайып біздің баг емес дақ қалған. Баяғы ақылсыз айтқан ауыз кейінде қусырылып жақ қалған. Бес бармақты аузына тыға берме, қалесең балашаға тоқ болған, өмірдің барысында көріп жүрміз, алдында бәр тұрып аш болған. Қартайғанда зиян болса кімге керек, жасыңында оқ болғаның, шоқ болғаның, бәрінен бір-ақ күнде айырылғанда көрірсің инфарктың сот болған. Тіріңді сауығында арттырып қал, өлгенің ертеңгі жоқ болған. Ал ағайын, дастарханнан нан кетпесін, дәстүрлі елімізден сән кетпесін, бар күшті жинап жеттім дегеніңде қолың сөз olmasтай хал кетпесін, ентігіп дем жетіспей тұрғанда тақырдан көтеріліп шаң кетпесін, ызғарда пәстен алар деген сөз бар, тау болсаң басыңыздан қар кетпесін, біреулер дәулетіңнен пайдаланып тайғанда айтып қалар бар өкпесін, бәрінен шүкір болып келгенге беру үшін бір тырнаққа зар етпесін, аузымыз енді асқа тиген кезде мұрнымыздан сорғалап қан кетпесін. Ақтөбе киелі ел атыңнан келсем барсам, сәлем десем сәлемін әлі қалсам, ұсындай достармен бірге отырып ортада қосылқайып гитар шалсам, сіздердің де тойларында қызмет етіп бір туысқан болып отырып нама алсам, ел басшымыз басқарған жолды қуып Әжнияз, Бердақлардай, Навайдай, Абайлардай бағылар салсам, Өзбекстан байрағын бір көтеріп Қарақалпақтың атына абырой алсам, бұл дүниеде арманым болмас еді, екі елдің ортасына көпір салсам. Енді бір ілтимас. Құдай қарындасым,